30 күн ораза ұстаған жан жақсылыққа жасауға асықты. Ауыл аймақтарға игі шаралар жүзеге асты. Сіз білесіз бе, Шымкентте ай сайын 150 отбасына азық-түлік пен киім-кешекті тегін тарататын дүкен бар. Негізгі атауы ізгілік әлеуметтік үй. Мұнда мұқтаж азаматтардың жоғы түгелденіп, керегі тауып беріледі. Атымтай жомарттар кім? Арна тілшісі анықтап көрді. Қайырымдылықтың үлкен кішісі болмайды. Анығында үшін көңілден берілген бір жұтым суда. Мұқтаж жанға ұсынған бір ұзымнан да қамқоңыл жанға шубаныш болары сөзсіз. Нарықтық заманда қарбалас бұл қоғамда жақсылық жасаушылар да аз емес. Соның бірегейі жеке азаматтардан құралған ізгілік әлеуметтік дүкеніне келдік. Мұнда әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардың қажеттілігін қамту қарастырылған. Ай сайын 150 жанұяға жылу сыйлап тұрады. Ол үшін алдын ала тізімі жасалып, қор ережесі бойынша кезекпен беріледі. Айына үш киімнен алуға рұқсаты бар. Бұл жерде енді киім алудың ережесі бар. Кішігірім өз алдына әр адам басына айына үш киімнен берсек деп жоспарлағанбыз. Бірақ болып жатады, кейде кейбір кісілер көбірек сұрайды, оның ешқандай мәселе жоқ. Ал енді азық-түлік ол ай сайын бізде тіркелген барлық отбасыға жетпей жатыр. Негізі азық-түлік өте қажетті, не ғой, киімге қарағанда көбірек қажет қой. Бұл киім кешек азық-түлік барлығын қарапайым халық алып келеді. Енді арасында болады кәсіпкерлер де келіп жатады. Негізінен қарапайым халық алып келеді, ішінен біз іліп, сорттап, тазалап келеміз. Қажетін ізгіліктен тапқысы келетіндерге арнайы ереже бекітілген. Көмекке мұқтаж екенін дәлелдеп, халыққа қызмет көрсету орталығынан қажетті құжаттарды тапсырса болғаны. Ал тізімдегілердің көңілін көтергісі келіп, көмек қолын созатындарға есік ашық. Ол үшін қаладағы Елшібек Батыр көшесінде орналасқан нөмірі 88-ші үйге барып, қажетті тұрмыстық заттарды өткізуіңізге болады. Аталған әлеуметтік үй күнкөріс деңгейі төмен отбасылар мен қамқоршысынан айырылған жетім жесірлерге азық-түлік және көріп отырғандай киім-кешекпен қамтамасыз етуді мақсат еткен. Сонымен қатар жастар мен жасөспірімдердің қабілеттеріне орай тігін курстары ағылшын тілі және домбыра үйірмесіне қатысуға мүмкіндік жағдай жасалған. Ізгілікке жарысайық, сауапты істеріміз көп болсын, айт мерекесі құтты болсын.